بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Біз тамаша әкемізден, атамыздан және үлкен ғалымнан, талантты өнертапқыштан, металлургия өндірісінің білгір маманы, құрметті және талантты ғалымнан айырылдық. Телбаев Сәлия Әділұлы жұбайымен бірге 5 бала және көптеген немерелерін, шөберелерін тәрбиеледі. Сәлия Әділұлы 1936 жылы 26 наурызда Ленгір қаласында дүниеге келіп, сол жерде орта мектебін бітіріп, Алматы қаласындағы Қазақ Тау-кен металлургия институтына оқуға түседі. Оқуын ойдағыдай бітіріп, Шымкент қорғасын зауытында 30 жылдан астам жұмыс істеп, цех шеберінен бастап зауыт директорының өндіріс жөніндегі орынбасарына дейінгі еңбек жолынан өтеді. Телбаев Сәлия Әділұлы одан әрі Алматы қаласына шақырылып, онда Қазполиметалл концернінде бас директорының орынбасары болып жұмыс істеді. Соңынан Қазфинец корпорациясының және Қазақстан түсті металдары ұлттық акционерлік компаниясының вице-президенті, Қазбар ғылыми өндірістік орталығының президенті, Қазақстан Республикасының ұлттық инженерлік академиясының сараптама және болжамдау президенті лауазымын атқарды. Сәлия Әділұлы техника ғылымдарының кандидаты, Қазақстан Республикасы ұлттық академиясының академикі, Қазақстан Республикасы ұлттық инженерлік академиясының академигі болып, және соңғы күндеріне дейін ғылыми жұмыспен айналысты. Телбаев Сәлия Әділұлының 130-дан астам ғылыми еңбектері мен мақалалары болған. Совет одағының 25 патенті болды. Оның ішінде 3 патент Канададағы Каминка зауытында, 14 патент Қазақстанда, 3 ұжымдық монография өндіріске енгізілді. Югославиядағы Трепче комбинатына техникалық көмек көрсетті. Технологияны жетілдіру патенті 5 жылдан астам уақыт бойы консервацияда болған күкірт қышқылы цехын іске қосуға мүмкіндік берді. Сәлия Әділұлының ғылыми қызметі әрдайым өндіріспен тығыз байланысты болды. Ол жобаларды өмірге енгізіп, Қазақстан Республикасының түсті металлургиясының дамуына үлкен үлес қосты. Телбаев Сәлия Әділұлы Совет одағы мен Қазақстан Республикасының мемлекеттік, үкіметтік және өзге де наградалармен марапатталған. Достары мен әріптестері оның сенімін жоғары бағалады және оны адалдығы мен шынайылығы үшін құрметтеді. Сәлия Әділұлының есімі туған туыстарының, достарының, әріптестерінің жадында және біздің жүрегімізде мәңгі сақталады. Сәлия Әділұлы өзінің өсиеті бойынша Ленгір қаласындағы ата-баба топырағында жерленді. Жатқан жері жайлы, топырағы торқа, жаны жәннатта болсын. Шынайы естелікпен жұбайы, балалары, немерелері, шөберелері. Жас едім, өмір кергін бойламаған, күн ертең не боларын ойламаған. Шарықтап кетсем дағы қанат қағып, өзіңдей қамқор әке қайда маған. Шарықтап кетсем дағы қанат қағып, өзіңдей қамқор әке қайда маған. Жан әке шертіп сезім домбырасым, кеудемді қуанышқа толтырасың. Арманың асқарына қол ашырсам, алдымда асқардау боп сен тұрасың. Арманың асқарына қол ашырсам, алдымда асқардау боп сен тұрасың.
өкпелеймін кімге, келем үнсіз аңдамай, өкініш пе бұл қалай, қалай жеткізбейтін арман-ай, өтеді өмір шалған-ай, шалған-ай. Амал бар ма өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің, ай өтеді зымырай, шалған өмір ай. Жадыраған күнге мен қашан жетерімді білмей, жауыны көп таңдардай жаным мұңды бұл қалай, қалай өтіп өмір жалған-ай, әуресіне салған-ай, салған-ай. Амал бар ма өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің, ай өтеді зымырай, шалған өмір ай. Дүниеге келеді адам, кетеді адам. Кімге қоныс болмаған дүние жалған. Алланың бұйрығына дауа бар ма? Өзі берген өмірін өзі алған. Сіз жоқсыз арамызда, жылап қала бердік біз артыңызда. Орның қалдау, ордайып, асыл әке. Не қыларсың, не істерсің бұл тағдырға? Не істерміз, өмірге бағынамыз, еске алып, өзіңді жабығамыз. Сол бір асыл бейнеңді жан әкетай, аңсаймыз да, бәріміз сағынамыз. Жетілді ұл қыздарың, жұлдыздай аспандағы, әке атына кір келтірмеу армандары. Еңбекке араласса алды бүгін, кейінгісі ананың қолғанады. Сағынап еске аламыз біз өзіңді, болғай деп барған жері жұмақ төрі. Дұғамыз қабыл болып әр қашанда, әкешім аймаласын Алла нұры. Асқар таудай ақиық қамқоршы едің, біздер үшін төгілген маңдай терін. Бір Алладан ендігі тілеріміз, жайлы болсын жатқан жерің. Қош бол, қош.